Солтүстік Қазақстан облысында орақ барысы баяу жүруде. Жауын шашынан диқандар қауымы алқап басына шыға алмай отыр. Ал орылған бидайдың ылғалдылығы жоғары. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы берген соңғы мәліметтер бойынша қамбаға 4 миллион тонна астық құйылған. Күні-түні далада жүрген диқандармен осы өңірдегі тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы кездесіп қайтты. Қырмандағы қарбаластың қызғаны соншалық үй шаруасында жүрген қыз-келіншектерді көмекке кірісті. Мәселен, мына бір шаруашылықта астықта 18 нәзік жан қабылдап алады. Қырманға таңғы 8-де шығып, кешкі 7-лерде тараймыз. Түнде екінші ауысым жұмыс істейді. Ер азаматтар егіс алқабында. Үйде отырғанша еңбек еткен жөн. Ал қырдағы жұмыс баяу. Ырыстан ысырапсыз жинауға ауа райы мұрша бермей тұр. Өткінші жаңбырлардан дихандар танап басына бір кіріп, бір шығып сергелденге түсуде. Бұл саралтының сапасына да кері әсерін тигізбей қойған жоқ. Былтыр астықтың ылғалдылығы 14% болған, биыл ол жоқ. Ең жақсы 17-18%. Оның өзінде жаңбыр жауып, сол күйінде жинай алмай қалдық. Енді тек шама келгенше кептіріп жатырмыз. Дегенмен Мағжан Жұмабаев ауданы Егінорудан алда келеді. Мұнда астықтың 80% жиналды. Гектар берекелігі де көңіл көншітеді. 17 центнер. Бізде міне дән қазы жинаған дәніміз ылғалдылығы өте көп, 22%-дан жоғары. Сондықтан қарамастан біз оны жинап жатырмыз. Өйткені біз ауданда 33 дәнді кептіретін агрегаттар бар. Ауа райы осы жұмада құбылмалы. Соған қарағанда жиын терімнің тағы бірнеше аптаға жалғасатын түрі бар. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Дмитрий Рура, солтүстік Қазақстан.